Assalamu alaikum, эфирде заман. Бүгін ноябрьнан 26-сы студияда сілер үшін мен Шевкет Аматулаев чалышам. Украина құрамына ғайып еткені үшін ОЗЕК, яғни ядер селясына қайтармақ керек. Бұны Олег Сенцов Европа парламентінде Сахаров адына мукафатын алғаны вақыт айтты. О 50 000 евроны инсан ақлары үшін күрешкені үшін алды. Ресми тедбірде сабық сияси мабуз Будапешт меморандумы чалышмайды деді. Чөнки сенің топрағына ешбір кімсе зат етмейжегінің кефалеттері қалмады деп қайдетті. Сенцов Европа парламентінің депутатларына не Русияге, не де оның елбасшысы Путинге инанмамаға чағырды. Каждый раз, когда кто-то из вас будет думать о том, как протянуть руку дружбы Путину через наши головы, помните про каждого из 13 000 погибших в Украине, тех сотнях наших парней, которые все еще находятся в тюрьмах, которых могут пытать прямо сейчас. О тех крымских татарах, которые могут сейчас быть арестованы прямо в этот момент. В их домах происходить обыски. И семьи, дети останутся без отцов. Норман форматыны музакире етмегенлер президент Владимир Зеленский Эстонияға барған вақыт кеченлері телефоннен Путиннен не аққында лаф еткенін тариф етті. Біріншілер сырасында арби кемелер қайтарылғанына музакире еткенлер оларны Русия Украинаға арби тәртібатсыз қайтарған еді. Президентлер газ транзиті аққында да лаф ерсеткенлер. Шымдыкі контрактның мұддеті екінлене яңы контракт да имзаланмаған. Донбасстаки барышық меселесіне Зеленский ве Путин декабрь айында музакире етмеге келішкен. Ми поважаємо наших партнерів, ми не обговорювали теми нормандської зустрічі, тому що ми всі ці теми повинні обговорювати в 4 лідерах, саме учасників нормандської четвірки – Германія, Франція, Росія, Україна. Тому цей діалог буде 9 грудня. Владимир Зеленский Эстония президентінен екі мемлекетінің ешбірлігі бұл сырада рақамлы телекеслік меселесіні музакире етті. Эстония президенті келешекте де Украинаға қол тұтажағына білдірді. Бойым Украина топырақ бүтінлігі меселесі бойынша. Естонія підтримує територіальну цілісність України. Маємо справу з частковою анексією території України і з агресією. Я закликаю міжнародну спільноту продовжувати робити кроки, що підтримують територіальну цілісність та суверенітет України. Важливо рухатися в бік політичного вирішення цього конфлікту. Владимир Зеленский Эстониядан евге аяқ машинада қайтажақ. Эстония президенті оңа аяқ машина бағышлады. Аяқ машинада Украина президентінің ады ве екі мемлекетінің байрағы акс етілген. Русия адлиесінің қима машинасы Эрвин Қайда әрекетінің фааллері Киевдеки Русия елшілігі оғынде наразылық акциясына кечірді. Владимир Путин маскасында актер елшілік бинасы оғыны қима машинанен келді. Юзлері қапалы инсанлар есе шырма артында сақланып Кремль режимінен разы олмағанлара қайшы уйдырылған жинай даваларына ташлайды. Бойлелікнен әрбір инсан. Дүния Қырым-Татар конгрессінің жыра шурасының азасы Эрвин Ибрагимов кібі Путин режимінің құрбаны ола білгеніні көстерді. Эрвин 2016 сенесі майысының сонында Русия ДПС ұрбасында олған инсанлар қырсызлады. Шымдыки күнге қадар оның тақдирі аққында ешбір хабер жоқ. Фааллер Эрай Русия елшілігі оғынде акциялар кечіріп Эрвин тапылмасына талап еті. Бойынды 41-ші акция. Ми хотіли показати, що знову ж таки люди, які проходять через цю м'ясорубку, вони потім залишають за собою фактично тільки кримінальні справи, які дуже швидко з'являються, сфабриковані проти них. А люди в балаклавах – це символічно, відповідно, представники силових структур окупаційних правоохоронних органів, які під час обшуків, під час арештів, вони завжди приховують свої обличчя. Оларның сесі ол қырым бірдемлігі сияси мабыслерге қол тұтып яңылиға башлата. Чүнки мабыслер озыны қорчаламақ үшін бітік база вақыт адалетсіз Рус махкемесінде чықыш япа біле. Ләкин оларны яқшы білгенлер инсанлар бар. Фааллер мабыслеріні білгенлер. Олар аққанда тариф етмесіні чағыра. Бірінші оларақ акцияға Рисам Зарима Трасинова қошылды. О Эрнас Аметов аққанда тариф етті. Эрнес 2017 сенесі Бақшысарайда тұтылып терроризмде қабатлана. Аметовлар айлесінен Зарима ханым 30 жылдан зияде таныш. Эрнес ве оның екі ағасы Рисамның көздері оғынде бұйыды. Оның тойында олды, баллары доғанны көрді.
Я не могу ни одного слова, даже капельку темного пятна какого-то у этого ребенка найти. Это уже взрослый мужчина, зрелый человек, который понимает всю ситуацию в мире, который не позволил бы себе никакого-нибудь действия против каких-то, зная законы, сам юрист, какое-нибудь действие позволить себе, чтобы нарушить что-то, маловероятно. Поэтому хочется верить, что справедливость восторжествует. Присылать люди могут видео на страницу Крымской солидарности, либо публиковать просто в своих аккаунтах, используя хэштег «Стань их голосом». Неважно, в каком качестве это видео, на какое средство техническое оно записано. Это может быть телефон, и камера, и фотоаппарат. На самом деле важно то, что скажут эти люди. Қырымны дипломатлар азат етежек. Президент офисінде Ярмада ишгалден азат етілу стратегия сөзерінде чалышалар. Бұны Украина президентінің Қырымдаки дайми темсілжісі Антон Кореневич айтты. Қырымның арби бошатылу сценарийіні шымды бақмайлар чүнкенда бірчоқ рус арбилері веселясы бар. Оның үшін шымділік екене халқара музакирелер йонелеші бар. Норман форматы кібі мейданчық тешкіл етмеге істейлер. Москвада Украина тешебусіне күліншілі деп изатладылар. Қырым статусы аққанда музакире кечірмейжегіні білдірділер. Музакирлер сияси мабыслер азат етілуіне кетіре білемі. Москвадаки махсус мұхбермас Александр Подробенник хикаяти. Член Совета Федерации Сергей Цеков, комментируя эти слова Кореневича, заявил, что Крым всегда будет в составе России, а Украине необходимо всеми возможными способами восстанавливать отношения с Россией, потому что без нее Украина, как он сказал, не станет цивилизованным государством. Депутату Госдумы от аннексированного Крыма Руслану Бальбеку идея переходного правосудия показалась вообще фантастичной. За всеми этими заявлениями видно навязчивое желание российских политиков убедить самих себя и весь мир, что вопрос о Крыме уже окончательно решен, а всякие попытки поставить это под сомнение выглядят по меньшей мере смешно и безнадежно. Между тем, вопрос о правовом статусе граждан Крыма при смене юрисдикции полуострова чрезвычайно важен. Стремительная оккупация и последующая аннексия Крыма в 2014 году привела к правовому хаосу, который Москва постаралась не замечать. Крымчан судили по российским законам, которых в момент совершения инкриминируемых им деяний в Крыму не было. Иногда судили за действия, которые были совершены при украинской власти, но преступления в Украине не считались. Исполнение уже вынесенных украинским правосудием приговоров и других судебных решений приняла на себя российская юстиция, хотя для этого не было никаких формальных и фактических оснований. Российское гражданство навязывалось жителям Крыма под принуждением, а иногда и вовсе без их ведома, что влекло для них серьезные гражданско-правовые последствия. В отличие от России, проявившей на аннексированной территории правовой нигилизм и пренебрежение правами и интересами людей, Украина заранее продумывает планы будущего транзита и его юридические последствия для крымчан. Неизвестно, когда Крым вернется под юрисдикцию Украины, но внимание Киева к деталям будущего возвращения свидетельствует о серьезности намерений украинских властей и их ответственности перед своими гражданами. Сабақ сияси мабыслер үшін дайырелер. Артур Панов яңа квартираға көчтоңа ведда дөрт сияси мабыске квартираларына олигарх Виктор Пинчукның фонды сатын алды. Артур Панов квартирасының насыл абалналыштырғаны ве насыл планлары олғаны аққанда мұхберлеріміз тариф ете. Артур Панов евінде енді бірінші мұсафірлеріне қаршылай, ен баштан күчік экскурсия кечірем. Розказуйте, що це у вас тут? Ну, це спальня. Квартиру купили так, що тут і меблі були, і все. Але більшість речей, звісно, вже приходилося купувати окремо, бо дуже багато з того майна, яке було на той момент, коли я ще не потрапив у російський полон, воно було знищено. Яны дайреде Артур Панов енді бір ай яшай. Ишғал етілген Лугансктаки туған евіне ел шымдылы қапалы. Украина незарет етмеген территорияда ен якынлары ана бабасы қалды. Бірқач вақыттан сон оларны да янына алмаға планлаштыра. Айтқанына көре она bu дайрені едіге етежеклеріне пек інанмайды. До останнього моменту, звісно, не вірилося в те, що вже я нарешті повноцінний киянин. Це те ж саме, що запитаєте мене, які б не були емоції, коли я тільки приїхав до України. Розумієте, це те ж саме насправді. Бо свідомість, вона відмовлялася це сприймати, цю інформацію, бо
Вже нарешті ти усвідомлюєш, що ти на свободі, що ти вже держава тобі допомагає. Сабық саяси мабез тариф ете, хаписханеде булынғаны вақыт чоқ оқу еді. Шымды рафларда ilmi edebiyat топлай. Книжки є різні, починаючи від правоохоронної діяльності, юриспруденції, правознавства. Китаплар арасында Библия да бар, оның бақшыш олғанын айта. У мене була своя стільникова Біблія в Росії, і я її там прочитав декілька разів. В таких місцях насправді повинно бути хоч щось позитивне, а Біблія, вона в життя кожної людини, вона і приносить саме це насправді. Бо те, що там написано, це є звичайні, людські істини. Артур Панов аписханеге 17 яшында екенде тушты. Русияде оны жасуслықта ве террористик акт азырлағанында қабатладылар. Бұдан үшін 8 ел апис жазасы үкіміне чықардылар. Панов 7 сентябрь күні Денишов черчевесінде азат етілді. 3 айлық сербестікте бір чоқ планлар құрды. Айтқанына көре біріншіден Пайтақтың Ичішлері академиясында тасил алмаға істей. Бұнен берабер о өзінің ватандашлық саяси әрекетіні тешкел етті. Esas мақсат саяси репрессияларға оғырған етник украинелерінің ақларына корчаламақтыр. Ми повинні думати також і про них, аби захищати їхні права, бо ситуація, наприклад, з Марківим, вона є дуже таким яскравим прикладом того, що і в інших країнах, які навіть це не Росія, а вже інші європейські країни, інші в значній степені порушуються права українців. Другий момент, тим, що ми займаємося захистом прав не тільки етнічних українців і громадян України, а і представників інших країн, які потрапили на своїй батьківщині під політичні репресії. Артур Пановдан ғайра Пайтақта дайрелеріне Кремльнің да 4 саяси мабысыне берділер. Олар ишғал етілген территорияларының сакинлері. Бұл Владимир Балух, Олег Сенцов, Александр Кольченко ве Олег Сезонович. Бұнен берабер еві чун сертификатларына әсірліктен қайтқан да 24 деңізжеге де бағышладылар. Виктория Козып, Олег Керимов, Заман, АТР. Құрылтайның 102-ші еллығы 1917 сенесі Русия императорлығы дағытылған соң Хансарайда Қырым татар халқынан бірінші құрылтай топлашты. Шымды де құрылтай халқынан милли сияси yolunu белгілей ве милли меджлис теркібіні таздықлай. Тарихи милли топлашу виянда алынған қарарлар аққанда левхамызда тариф етілі. Бу кадрлар 2013 сенесі ноябрьнің екісінде чекілген. Бақчасарайдаки Хансары азбарында Мустафа Джемилев өз векелетлерінің меджлиснің яны рейсі Рифат Чубаровға бере. Оның намзетіне 6-шы құрылтай делегатлары чоқлуқнен рей берді. Русия Қырымны ишғал етместен евел бұл сонки кечірілген құрылтай олды. Тахминин 100 ел евел 1917 сенесі Русия империясы дақылған сон тамам бұ ерде Қырым татар халқының бірінші құрылтайы өткерілді. Бір қача есе азырлықлар кечірілген. Уже в марте собираются делегаты от всего народа и образовывают временный крымско-мусульманский исполнительный комитет. И за весну-лето 2017 года, конечно, Мусисполком перетянул на себя симпатии большинства крымско-татарского народа. И в конечном итоге не могла не возникнуть идея о проведении такого всекрымского учредительного собрания. Бугайны 32 яшында олған мусульман ижра комитетінің башы Наман Челебиджихан еріне кетерді. Ноябрьнің 26-сында о Хансарайда бірінші құрылтайны топлай. Декабрьнің 9-ында есе Қырымның әрбір көшесінден олған 76 делегат Қырым татарлары чун муим қарарлар ала. Бойлелікнен Қырым халк Джумхуриетінің тәшкіл етмесі ақында бияннаме ве ана яса қабыл етелді. Айны күн алтын тамғайле көк түсті байрақ Девлет байрағы оларақ таныла. Құрылтай, його значення найтаке глибоке було в тому, що він не перебрав на себе вирішення долі Криму, як одноосібно він закликав від імені кримсько-татарського народу інших провести свої зібрання і потім вже висунути своїх представників
і потім вже зібратися на установчий з'їзд задля вирішення долі Криму. Це було таке, знаєте, таке благородство з боку кримських татар. Кырым Халк Cumhuriyeti kurulup, öyledi Kerçik'e çevirilmedi. 1918 senesi yanvar ayında Bolşevikler Kırım Tatar hükümetini devirip, onun başına Mançelebecihan'ı ise apskiye atalar. 27 kun keçken son 1918 senesi fevralın 23'ünde onu öldürüp, cesetini ise Kara Deniz'e atkanlar. Kırım Tatarlar için represiyalar devri başlandı. Onlarını devlet vazifalerinden çıkarıp takip eteler. 1944 senesi ise bütün halkını hainlik yaptı dep Orta Asya ve Uralga sürgün eteler. Там, конечно, начинается свое собственное национальное движение. И оно длится с перерывами 40 лет. И в конечном итоге этот пример ненасильственного массового сопротивления целого народа оказывается успешным. Крымские татары возвращаются. Kırım Tatarlar qaytıp, öz tarihi vatanında devlet kurmasına ikinci intilov yapa. 1991 senesi iyunun 26'sında olar inanılmaz şey. Sovetler totalitar sisteması şartlarında bile Akmesjit'te 74 yıl geçken son ikinci kurultayını geçirdi. Anda Mustafa Cemilev'nin yolbaşçılığında 33 meclis azasını saylalar. 1991 році, коли ми відтворювали Хорултай кримськотатарського народу, то ми просто розумілися те, що ми є продовженням того першого Хорултаю, і дуже багато нових принципів і щодо своєї діяльності, і щодо політики в Криму назовні ми взяли саме з тих чітких таких підходів, які були закладені першим Хорултаєм. Народи, які позбавлені своєї державності, для них є дуже важливим використовувати національні інструменти задля вирішення найактуальних для себе проблем. Украина мустақиллығы yılları Kırım'da da 4 kurultay çağırılığı toplaşa. 2014 senesi mart'nın 29'ında ise endi işgalden son da bir nivbetten tış sessiya geçti. Anda Kırım Tatar halkı öz özünü idare etu vakında karar kabul ettiler. Мы объявляем всем сторонам о начале политических и правовых процедур по созданию национально-территориальной автономии крымско-татарского народа на его исторической территории в Крыму. 2014 senesi Rusya Kırım'ны işgal etti. 2 yıl geçken son ise meclisni ekstremizmde kabatlap, Kırım Tatar halkının liderlerini öz tarihi vatanına kırış yasak etti. Tetiana Suli, Zaman, ATR. Işgalчылер yolbaşçысы Аксеновнан сабық муавина Лариса Панасюк Кырым омбудсмені oldu. Onun намзетіні Русия омбудсмені Татьяна Москалькова таздықлаған. Панасюк işgalчылер режимінден бір чоқ мукафатлар алған еді. Бұл сырада Кырым қайтарылуы үшін медаль. Оның қызлары Анна ве Мария кечкен сені Украинаны Евровижнде тақдим етмеге тырышты. Мына бу işgal etilgen Kırım'da işgalcilerinin yanı ombudsmeni. Bu vazifege o Людмила Лубина yerine geldi. İşgalciler Nina Panasюк fal surete çalışıp hatta Kırım'nın kaytaruvu için medal aldı. Tayin etilmezden evvel 2014 senesi Balden başlap o Kırım'nın işgalciler hakimiyetinin yolbaşçısı Sergey Aksenov'nın muavini edi. İnsan hakları boyunca Yukarı Şura'nın vekaletlisi Людмила Denisova da Kırım'da Nazirler Şurası'nda çalışkanı vakit Panasюк ile tanış oldu. Як я буду налагоджувати стосунки? Безумовно, через партнерів міжнародних організацій, через своїх представників. Тому що я вважаю Крим українським і не вважаю, що там якісь ще повинні бути уповноважені, тому що у нас згідно з Конституцією статті 101 є один уповноважений на всю незалежну, суверенну, вільну Україну. Mecliste sözde ombudsmenin tayin etilmesine tsinik deyler. Meclis yolbaşçısının muavini Ahtemçi Gos aytkanına göre böyle insanlar işgalciler cinayetlerinin iştirakçileri olup, mustaqil şahıslar değil, yukarıda turgan bir kimsenin istegenini yapa. Циничность таких назначений, она только подчеркивает характер оккупационной власти на территории оккупированного Крыма. Я ее считаю, как и многих других, не просто сторонними наблюдателями, а участниками всех преступлений, которые
Россия в Крыму совершает. Курултайнын меркези сайлав комиссиясынын башы Заир Смедля айтканына көре, Аксеновнын башка мемурлары кебі баш назир муавины Лариса Апанасюк вазифесінден бошатылмасы ақында лафлар чоқтан юрейді. Көз башында акимиетте өткерілген дінішмелерден сон она кечкен ярарлықлар үшін яны ер таптылар. Ишғал етілген Қырымнын омбудсмены вазифесінде ондан буyu кышны беклемейлер. Оның селефлері тәжірибесіне көре, олар тек юқарыда берілген өмерлерні еріне кетіре. К сожалению, на территории России, где бы там какого бы омбудсмена ни назначали, он работает на реализацию госзаказа. А в Крыму сегодня, то же самое, те омбудсмены, которые Лубина была, ничего мы от нее не видели, чтобы где-то что-то было. И особо я не надеюсь, что сейчас Апанасюк там вдруг проснется какой-то любовью к людям, крымским татарам в том числе. Будет говорить то, что ей скажут сверху. Лариса Апанасюкнын Анна Мария кызлары Украина кытасында яшай. Олар дуэт Анна Мария оларак белли. Бу кызлар Украинаны халкара Евровижн ярышында тақдим етеже қолды. Лякин атер яйында Крым кимге айт суалине жавап берип оламадылар. Айны тарзда ярымада ишғал етілдімі жоқмы айтмадылар. Бу себептен қавға башлады. Ерчылар исе халкара ярышқа кетмеді. В нас, є завжди відповідь на це питання. Крим наш, бо це наш дім. Він наш був, є і буде, бо це наш дім. Це місце наш з моєю сестрою. Ми були в Криму після того, як трапилося все те, що трапилося. Ми їдемо додому і проїжджаємо 2 кордони. Лариса Апанасюк ишгалчилерге хизмет еткен веватанына хайынлик япқан оларак миротворец базасына керсетілген. Оның янында да умур аркадашы Александр о Крымда ишгалчилер махкемесінде çalışайды. Олена Стытюк, Асан Иминов, Заман, АТР. Бұдаққадан етіже программасы сонына етепіңізге қайырлы ақшамлар тілейім. АТРден есе айырылмаңыз көрішкенже.